Сәлеметсіздер ме баршаңызға! Менің арнама қош келдіңіздер! Үйіңіз берекеге толсын десеңіз, осы кеңестерді орындауға кеңес беремін. Үйіңіз берекеге толсын десеңіз, ерте тұрыңыз. Үйіңіз берекеге толсын десеңіз, үйіңізді таза ұстаңыз. Үйіңіз берекеге толсын десеңіз, үйіңізде қоқысты күттірмеңіз, бірден төгіңіз. Үйіңіз берекеге толсын десеңіз, намазыңызды кешіктірмей уақытында оқыңыз. Үйіңіз берекеге толсын десеңіз, үйіңізге кіргенде сәлем беріңіз. Үйіңіз берекеге толсын десеңіз, отбасы мүшелері дастархан басына бірге отырыңыздар. Үйіңіз берекеге толсын десеңіз, үйде жаман сөз айтпаңыз, боқтамаңыз. Үйіңіз берекеге толсын десеңіз, унитаздың қақпағын жауып жүріңіз. Үйіңіз берекеге толсын десеңіз, үйде Құран оқыңыз немесе дауысын шығарып тыңдаңыз. Үйіңіз берекеге толсын десеңіз, жуылмаған ыдысты ертеңге қалдырмаңыз.